Сәлеметсіздер ме, 9 сынып оқушылары, география сабағына қош келдіңіздер. Сіздерді 3-ші тоқсанның басталуымен құттықтаймыз. Ал 3-ші тоқсандағы біздің бірінші тақырыбымыз, яғни Қазақстанның табиғат зоналары мен биіктік белдеулері. Сабақтың мақсаты Қазақстанның табиғат зоналары мен биіктік белдеулеріне салыстырмалы талдау жасау. Табиғат зоналары дегенде, табиғат зоналары табиғат зоналарының ең негізгі сыртқы факторлары қалыптастырады. Олар көп жағдайда күн жылының таралуына, яғни географиялық ендікке тәуелді. Тағы бір фактор аумақтың ылғалдылығының әртүрлілігі, жылу мен ылғалдылық арақатынасы нәтижесінде әртүрлі табиғат зоналары пайда болады. Мәселен, аумаққа күн жылуы көп түссе, оның біраз ылғалдылығы жеткісіз. Яғни бізде табиғат зонасы 0.03 болса, онда шөлейді аймақтарда пайда болады. Әрбір зона өзіне тән климат мен топырағы мен өсімдік және жануарлар жүйесімен ерекшеленеді. Кейде бір зонаның ішінде басқа зоналарға ұқсас жеке үлескерлер де кездеседі екен. Қазақстанның жазық белгілігінде солтүстік оңтүстікке қарай бірте-бір орманды дала шөлейді және шөл зоналары ауысып отырады. Сонымен бірге бұл зоналарда топырақ және өсімдік жамылғысы батыстың шығысқа қарай да өзгереді. Оның себебі осы бағытта климаттың континенттігін арттырады. Республиканың биік таулы аудандарында зоналар биіктікке байланысты. Зоналар немесе биіктік белгілері ауысып отырады екен. Ақпарат. Бетке экспозициясы. Экспозишн көрсету көкжиектің жазықтыққа және күнге қатысты алғандағы төбе, тау, аңғарлары. Беткейінің бағыты. Биік таулардың әртүрлі бетке экспозициясында биіктік белгілерінің құрылымында да едәуір айырмашылықтар байқалады. Мұз басу деңгейі және тағы басқа. Қазақстанның биіктік белдеулері таулардың маңызды ерекшеліктерінің бірі оның батысында шығысқа қарай және оңтүстік батысында солтүстік шығысқа қарай созылып жатуы болып табылады екен. Өйткені бұл таудың солтүстік және оңтүстік беткейіндегі табиғат айырмашылықтарын сондай-ақ жотаның әртүрлі беткейіндегі табиғатты Қазақстанның тауларына тән беткейлік экспозициясының ықпалында анықтайды екен. Міне көріп отқандарыңыздай, бұл түрлі табиғат зоналары. Ал табиғат зоналарын біз бұрында да өткеміз, және де тағы да бүгін қайталап өтеміз. Мысалы, Қарақұрық дала зонасы, Саршұнақ, осылардың барлығын қарап отырыңыздар. Кейін зоналарды өткеннен кейін олардың қандай зоналарда, қандай биіктік белгілерде тұратынын жазып тапсырма ретінде аласыздар. Табиғат зонасы температура жағдайлары мен ылғалдану өсімдіктер мен жануарлар дүниесінің бірдей болатын ірі табиғат кешені болып табылады. Яғни табиғат зонасы деген не екен? Яғни бізде белгілі бір аймақтағы температура және ылғалдану өсімдіктер мен жануарлар, яғни экожүйенің бірдей болатыны табиғат зоналары екен, иә? Осыларды айтады екенбіз. Ал табиғат зоналары Қазақстанда шөлейтті дала, шөл, орманды дала болып бөлінеді екен. Орманды далалар батыс сібір жазығы мен жалпы сыр қыратының азғана бөлігін алып жатыр, көлемі 1 миллионға, яғни гектарға дейін жататын, яғни 0.4% алады екен. Дала зонасы, орманды дала зонасының оңтүстігіне баса, батыстан шығысқа қарай 2200 км, көлемі 77 миллион гектар, 29% алады екен. Ал шөлейт республиканың 14% алады, жайықтың жағасын Алтай тауларының дейін 2900 км, дала мен шөл зонасының аралығында орналасады екен. Ал оқушылар, сіздерге тапсырма. Табиғат зоналардың климатына, жер беті суларына, топырақ өсімдік жамылғысына және жануарлар дүниесіне сипаттама бересіздер. Кескін картаға табиғат зоналарды түсіріп, табиғат зонасы тақырыбына сөзжұмба құрап жазасыздар. Ал оқушылар, және де тағы бір тапсырма, жаңа айттым ғой, мына сурет бойынша сіздер бұның қандай белдеуде тұратынын, осы түрлі қарақұйрық, саршұнақ, торлы, кезерке, түлкі, боздыкен, қарасек сөлдің барлығын қандай зонада және де қандай биіктік белдеулерде өмір сүретінін жазуларыңыз қажет. Соны жазып тапсырма ретінде орындайсыздар. Ал оқушылар, сіздерге тағы бір тапсырма, таулы аумақтардың табиғи белгілерінің сипаты жазықтық табиғат зоналарымен салыстырғанда қандай айырмашылық жасайды. Жазықтықта немесе таулардағы табиғат салыстырғанда қандай әдістерді қолдану қажет. Және дәптерлерінде Қазақстанның екі табиғат зонасының салыстырмалы сипатын құрастырасыздар. Және де екі таудағы биіктік белгілерінің салыстырмалы сипатын құрастырасыздар. Және де рефлексия, егер сабаққа белсенді қатыстым, қызықты болды, түсінікті болды, жаңа ақпарат алдым дегендер болса, комментарийге немесе WhatsApp желісінде рефлексия жасаңыздар. Сабақ түсінікті болса, лайк басып, подписаться етуді ұмытпаңыздар. Егер түсініксіз бір нәрсе болса, комментарияға жазып кетіңіздер. Назарларыңызға рахмет оқушылар, сау саламатта болыңыздар.